Қайырлы таң біздің сүйікті көрермен. Пайдалы ақпарат, қызықты бейне материал, ең бастысы көтеріңкі көңіл күй іздесеңіз, иә, сіз дәл түстіңіз. Эфирде күліп оян. Студияда мен Мейрамбек Таубалдиев. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Ұшар басы көп тіреген әлемдегі ең биік ғимараттармен танысайық. Психолог кеңес береді. Күйзелістен құтылуға көмектесетін жаттығулар. Бірге жасайық. Яғни осы 15-16 рет жасаймыз. Бұл шығыптар барлығы бос. Сасақтар бос. Қыстың қамын жаз ойла. Тосап қиятын ыдыстарды қалай дұрыс залалсыздандыруға болады? Қазақ мультфильмінің алғашқы қарлығашы. Қазақтың тұңғыш анимациялық фильмі туралы қызықты деректер. Гөзеру спорттың ерекше түрі. Пайдасы қандай? Бірге үйренейік. Сонда сабыр. Таңғажайып екі ақ сөз адамның кез келген арманын орындайды. Біріншісі шүкір, екіншісі мен бәріне лайықпын. Күн сайын қайталап жүріңіз, ғылыми түрде дәлелденген. Таң атты бүгін тамыздың 16-сы, аптаның сәрсенбісі. Сіз бәріне лайықсыз, алда қызықты бейне материал. 21-ші ғасырдағы архитектураның дамығаны соншалық, адам баласының аспанға қол созуына мүмкіндік туып отыр. Назарларыңызға ұсынатын көкпен таласқан ғимараттар жарқын болашақтың айқын кепілі. Ендеше ғаламның ғажайып ғимараттарымен таныс болыңыздар. Патша мұнарасы болашақта әлемдегі ең биік ғимараттар көшін бастамақ. Араб елінің төрінен орын алған бұл ғимарат 2019 жылы қолданысқа беріледі деп болжам жасалуда. 1,5 миллиард ақш долларына салынып жатқан ғимараттың ішінде кондоминиумдар, керемет кеңселер, обсерватория, Four Seasons қонақ үйі және 157-ші қабатында әлемдегі ең биік терраса орналаспақ. Қытайдағы 121 қабатты Шанхай мұнарасының құрылысы 1993 жылы басталған еді. Араға 21 жыл салып, құрылыс жұмыстары аяқталды. 4,5 миллиард ақш доллары жұмсалған алып ғимаратта әлі де әрлеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әлемдегі биіктігі жағынан екінші орында тұрған бұл ғимараттың салтанатты ашылу рәсімі 2015 жылы өткен. Зәулім ғимарат табиғат апаттарына төзімді әйнекпен қапталған. Көппен таласқан 117 қабатты World One ғимаратының әрлеу жұмыстары аяқталса, әлемдегі ең биік тұрғын үй және Мумбайдағы ең биік ғимарат болары сөзсіз. Сондай-ақ, ол Мумбайдағы байлардың баспанасына айналмақ. Сонымен қоса, Джорджио Арманидің дизайнымен жасалған ғимаратта қызмет бабына пайдаланылатын 3-4 бөлмелі 300-ге тарта үлкен үй-жай қосымша салынған. Алып ғимараттардың көшін әрі қарай оңтүстік Корея жалғастырады. Сеулде 556 метрлік 123 қабатты Lotte World Tower салынып жатыр. Бұл ғимарат 2016 жылы қолданысқа берілген. Онда түрлі дүкендер, кеңселер, апартаменттер, қонақ үйлер, өзге де қызмет көрсету орталықтары бар. Ағарке Садыхан, күліп оян. Кинерджетика туралы не білесіз? Денеге бағытталған психотерапия туралы бүгін сөз қозғаймыз. Ендеше студиямыздың қонағын қарсы алайық. PhD доктор, профессор Елшібаева, Күлмаш Ғалымжанқызы және бағдарламамыздың тілшісі Бақыт Жақаш. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Өзің айтып өткен кинерджетика деген біз үшін бір жаңалық болды. Мысалы, көпшілігіміз енді естіп жатқан болармыз. Жалпы кинерджетика деген мысалы дәрігерлер адамның тамырын басып отырып, пульсін білсе, жалпы денсаулығының ағзадағы ақауды тауып бере алады. Кинерджетика саласында бұлшық етті ұстап отырып, адамның қай кезде, тіпті анасының құрсағында жатқан кезде ма, жоқ өсе келе ма, қай кезде күйзеліске түскенін, қай кезде қатты күйзелісті бастан өткергенін білуге болады екен. Яғни осы Күлмаш ханым қазір бізге барлық құпияны анықтап береді деген ойдамын. Жалпы кинерджетика саласы біздің Қазақстанда қаншалықты дамыған? Осыдан бастасақ әңгімемізді. Енді кинерджетика саласы бұл 2015 жылдың аяғынан бастап келді деп айтуға болады. Себебі мен өзім 16 жылы көктем айында Мәскеуге барып, Россияға, сол Ресейде осы саланымен оқып толық деп айта алмаймын. Әрі қарай мен дамытам оны, әрі қарай зерттеймін деген сияқты. Жалпы бұл кинерджетика, яғни адамның толыққанды өмір сүруіне кедергі келтіретін
адамның бір энергетикалық дисбалансы болады. Сол сонымен жұмыс жасайтын, яғни балансқа түсіретін. Яғни энергетикалық дисбаланс сол, яғни адамның бойындағы күш қуаты, тіпті ол баладан, сәбиден бастап оны жасауға болады, яғни жаңағы күш қуатының бір қолайсыз кезеңдерін, соны бір орнына келтіретін бір психотерапияның саласы болып есептеледі. Жас балаларға қарағанда үлкен балалар көп күйзелістен өтеді, жаңа проблемалар көп, олардың басында күйзеліс көп дейміз. Алайда осы керісінше мен ойлап қарасам, баланың бір мысалы қарапайым бала бақшаға үйренуінен бастап мектепке үйрену, оқу деген сияқты өміріндегі бір түбегейлі өзгерістерді олар жаңағы соған үйренуі қиын болады. Осы балаға қаншалықты мысалы кейін өскен кезде ол қаншалықты не қалдырады өзінің бойында? Сұрағыңыз орынды. Жалпы адамына дүниеге келгеннен бастап, ол кішкентай сәби болсын, ересек адам болсын, стресстік жағдайлары ол бойында болады негізі. Яғни жалпы мынау адамның бойындағы дағдылары, мінез құлқы, тіпті мынау бойындағы болатын дерттердің барлығы генофон дейді, яғни тектіктен беріледі екен. 70%? 70% беріледі екен. Ал енді ол бала туғаннан кейін неге біз құрсағында, ананың құрсағында, яғни жаңа кинетика деген бұл ғылым, сол бұлшық етті ұстап, бұлшық ет арқылы сол баланың қай кезеңде, қай баланың туғаннан кейін бе, или ананың құрсағында ма, е болмаса ол жаңа тектен берілген бе, ол стресстік жағдай. Барлық күйзелісті анықтауға болады. Анықтауға болады. Енді мен сізге айтпайын, былай бір 100% бүйтіп жайып салады деп. Соны қаншалықты деңгейде екенін, сол деңгейге байланысты жаңағы денеге бағытталған психотерапия, кинежетика арқылы бұлшық еттерменен сезуге болады екен. Бұлшық, бүкіл бұлшық еттері бос болып, болып жатады, ештеңе ойламайды, бірақ та сол жаңағы маманның сұрақ қойған сұрақтарына жауап береді. Е болмаса соны айтуға ұялатын болса, оны ол адам айтпай-ақ, ол маман біліп отырады, қай жерде, қандай, қай уақытта, қай мезгілде, қай сәтте оның болғанын біліп отырады. Яғни энергетикалық баланс арқылы ол сол адамнан маманның өзі де энергетикалық отырады, күш қуат алып отырады. И жаңағы мына жатқан келіп отырған адамда жаңағы жүргізіп жатқан уақытта тренинг сеансты ол адамда жаңағыдай энергетикалық қуат алып отырады екен. Бұның барлығы психикаға байланысты, психика арқылы жаңағы адамның бұлшық еті не беріледі, соны адам оқиды. Демек бұл жерде дәл қазір көрсете алмаймыз. Дәл қазір маманның адамға көрсететін сеансымен көрсете алмаймын. Ал адам өзі жасайтын, үйде отырлық жасай беретін, өзін балансқа келтіретін, енді балансқа болғанда миға гимнастика жасау, соны мен сізге көрсетемін. Көрсетіңіз. Мынау адам уақытынан ерте қартаймас үшін екі фактор керек. Ол бірінші үнемі қозғалыс, қозғалыс, қозғалыс. Екінші ми шаршамау керек. Яғни миға гимнастика, ол қалай болады? Яғни саусақтар арқылы ұсақ моторика арқылы. Өйткені осы жердегі мимен тікелей байланысты. Байланысты. Түп санамен жалпы мимен тікелей байланысты. Сондықтан сіздер қазір бұл, яғни теледидар көріп отырып, жай демалып отырып та бұл жасай беруге болады екен. Енді біз үлкен адамдарға ми шаршамас үшін кітап оқы, жаңағы сөз жұмбақ шеш деп айта алмаймыз. Өйткені көз көрмеуі мүмкін біреулерінің жаңағы деген сияқты. Ал мына саусақпен ол көзді ашпай ақ бүйтіп жасай беруге болады екен. Бұл бірінші жаттығу былай. Оң қолдың бас бармағына сол қолдың саусағын түйістіреміз да. Сосын өзімізге қалған саусақтар бос болады, қалған саусақтар. Сосын өзімізге қарай итере береміз. Итере береміз. Яғни осылай 15-16 рет жасаймыз. Мына бұлшық еттер барлығы бос. Саусақтар бос. Көрермен қайталаймыз. Егер осы жаттығуды үнемі жасасаңыз. Яғни бас бармақты саусақпен 15 рет, одан кейін бас бармақпенен ортан саусақпен 15 рет жасаймыз, ортан саусаққа ауысамыз. Былай енді? Енді осылай, енді осылай жасаймыз. Мына жердің барлығы бос кеттер, бәрі бос болу керек. Одан кейін аты жоқ саусақ. Несі ештеңе ойламаймыз. Одан кейін аты жоқ саусақ. Әрине қажым. Аты жоқ саусақ. Аты жоқ саусақпенен. Осылай 15-16 рет жасайсыз. Одан кейін ең кішкентай саусақпен бас бармақ. 15-16 рет жасайсыз. Одан кейін кейін қарай. Сөйтіп 16-17 мен шамамен бір 5 минуттай жасасақ. Оны енді 15-16 рет болған уақытта бір 2-3 минуттай қарай кетеді да. Сөйтіп кішкене демаласыз. Бірінші жаттығудан екінші жаттығуға өтерде қолды былай сілкілеу керек екен. Енді екінші жаттығу мынау керемет деген. Мынау да керемет деген. Енді осыны кезекпен кезек жасаймыз. Былай? Иә, кезекпен кезек.
Міне, қымбатты көрермен, дәл қазір біз ұзақ өмір сүрудің және көңіліміз көтеріңкі болуының... Уақытынан ерте қартаймаудың амалдары. Уақытынан ерте қартаймаудың? Яғни, ап жастай кетсеңіз, 18 жастағыдай отырғыз келсе, осы жаттығуды жасаңыз болады. Бұл миға гимнастика, тек қана миға гимнастика. Қиындау екен? Да, өйткені екі жақты ми дұрыс неғылу керек қой. Үшінші жаттығуды айтсаңыз? Үшінші жаттығуды жұдырық. Бұл жұдырық жаттығу деп аталады, одан кейін мына қолдаламызда мына жерге жұдырыққа тіреміз. Яғни ол жұдырыққа. Иә, кезекпен. Кезек. Бірақ тез жасайсыз. Ешқандай қиындығы жоқ. Осыны қайталап жасаңыз. Уақыттан бұрын қартаймайсыз. Тамаша, яғни бұл мен үшін үлкен жаңалық болды. Енді ойдан ой туады, қателеспесек, сіз болашақ стипендиясымен шетелде білім алып келдіңіз. Иә, Санкт-Петербург қаласындағы биорегуляция және геронтология институтында сол бір жыл болып жаңағыдай тағылымдамадан өттім. Негізі сол педагогтардың кәсіби эмоциялық құлдырауының алдын алу. Яғни осы жөнінде мен республика бойынша облыстарға барып қазір мұғалімдерменен тегін жүргізіп, жаңағыдай өзім мұғалімдер, оларда қанша қаражат бар дейсіз, тегін жүргізіп, оларға мен көмектесудемін. Тамаша, Күлмаш ханым, енді біздің студиямызға келдіңіз, бізге осындай өте пайдалы ақпараттарды айттыңыз. Шын мәнісінде бұны біз жай бір бағдарламаның көлемін емес, бұл тұтас бір деректі фильм арнау керек сияқты. Өкінішке қарай дәл қазір біздер уақыт шектеулі болғандықтан студиядағы осы сұхбатымызды осы жерден аяқтасақ дейміз. Бүгінгі күніңіз сәтті болсын, және бақытқа алғысымды білдіремін, және сізге үлкен рахметімді айтамын. Сіздерге де рахмет. Шақырғандарыңыз. Қымбатты көрермен, біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Әрі қарай қызықты бейне материал бірге тамашалайық. Жаздың соңғы айы. Бұл мезгіл көптеген қыз келіншектердің белсенді түрде жеміс жидек пен көкөніс консервілеуге кірісетін уақыты. Әрбір үйбекенің өз банка жабу құпиясы бар, алайда кей кездерде ойдағыдай шықпай қалады. Бұл жағдайда мұның басты себебі банка, қақпақ сияқты қажетті заттарды дұрыс таңдамаудан немесе істерлемеуден болады. Ең алдымен еш жерінде сынық жоқ. Бүтін банкаларды іріктеп алыңыз. Содан соң банкалардың аузына шап, майыспаған қақпақтар таңдаңыз. Қақпақтың айналасындағы резеңкесіне де мән беру керек. Резеңке иірге жұмсақ болуы тиіс. Осының бәрін көбікті суда жақсылап жуып шайып алыңыз. Ескерте кететін жайт, ыдыс жууға арналған ысқыш жаңа болуы тиіс. Қажет ыдыстарды тазалап болған соң стерилдеуге кірісеміз. Зарарсыздандырудың бірнеше тәсілі бар. Қай әдісті таңдасаңыз да бастысы мұқият болыңыз. Бірінші тәсіл: барлық ыдыстарды су құйылған үлкен қазанға салып 15 минут қайнатыңыз. Көкөністерді салатын кезге дейін банкаларды ыстық судың ішінен шығармау керек. Банка стерилдеудің тағы бір тәсілі: 140 градусқа дейін қыздырылған пештің ішіне 10 минутқа қақпақ пен банкаларды қойып алыңыз. Ыдыстарды көкөніс салатын уақытқа дейін пештің ішінде жылы күйінде ұстау керек. Банкаларды булау арқылы да стерилдеуге болады. Бұл тәсіл үйбекелердің арасында кеңінен тараған. Ол үшін шәугімді толтырмай су құйып, ішіне қақпақтарды салыңыз. Отқа қойып қайнаған сәтте банканың шәугімге 10-15 минутқа төңкеріп қойыңыз. Бақыт Жақаш, Күліп Оян. Қымбатты көрермен, тағы да қайырлы таң. Сіздер Күліп Оян бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Ал біз қазір сіздермен бірге спорт әлеміне саяхат жасаймыз. Ендеше студиямыздың қонағын қарсы алайық. Белгілі спорт шебері, Қазақстандағы Гозю Рю каратэ-до федерациясының президенті Амангелді Қапшенұлы және журналист, спортшы Арман Құдайберген. Қайырлы таң. Қайырлы таң, қошемет. Қош келдіңіздер, жайғасыңыздар. Енді Амангелді мырза, байқасаңыз, біздің студияда негізі келген қонаққа шай беретін ерекше бір дәстүріміз бар еді. Осы жолы сол дәстүрден бас тарттық. Неге деп сұраңыз? Неге деп сұрап көріңіз? Себебі біз бүгін сіздің осы ерекше гозюрю, каратэ-доның ерекше әдіс тәсілдерін көрсек, білсек деп сізбен сұхбаттасып, соның әдіс тәсілдерін көрерменге ұсынсақ деген пейіл. Басқа бөтен ойымыз болған жоқ. Сондықтан ең бірінші сұрағым, жалпы гозюрю, бұл каратэнің қандай жанры, жалпы бұның ерекшелігі неде? Осыдан бастасақ. Гозюрю деген енді го деген қатты, зю деген жұмсақ, рю деген соның қосындысы, синтез. Бұл енді ертеде Қытай жерінен шыққан, кейін Жапонияның Окинава аралына түскен, одан енді қазіргі дамыған заманда осы 90 жылдан бері біздің Қазақстанда дамып жатыр. Бір тоқтала кететін жайт, Аман ағамыз жаттықтырушыларды дайындайтын жаттықтырушы.
жаттықтырушылардың атасы. Иә, жаттықтырушылардың атасы. Сол 90-шы жылдарда алғаш осы Окинава Гозюру каратэ-до бізге келгеннен бастап 25 жылдан астам тәжірибесі бар маман. Көбінде жаттықтырушылар дайындайды. Жаттықтырушыларды. Жалпы түсінікті. Енді бұл Гозюру мен білуімше көбінесе қорғанысқа көбірек көңіл бөледі. Солай ғой. Иә, иә. Жалпы ерекшелік әдіс-тәсілдер туралы айтып өтсеңіз. Енді шығыс жекпе-жек өнері ол басында да барлығы қорғанысқа байланысты, оның философиясына байланысты, сондықтан ол агрессия деген жоқ, тек қана қорғаныс үшін ойлап табылған, жаңағы шыңдалған өнердің түрі. Сондықтан біз әрқашанда оны қорғаныс түрі деп есептейміз. Енді ерекшелігі бұл жерде го дегеніміз жаңағы жолбарыс секілді қимыл, дзю деген жаңағы тырнаның жаңағы қозғалыс қимылдарын екеуін қосып жасаған, соған ұқсап неше түрлі әдістерді ойлап табылған болғасын, бұл жерде енді сол екеуінің айырмашылығы көрініп тұрады. Және де барлық сол жерде қозғалыстардың барлығы жаңағы тырнаның қозғалысы кезінде ол өте тыныс алу жүйесімен бірге қимыл бірге. Көрсетейік, көрсетсеңіз. Сізге мен түсінгенім бойынша сөйлегеннен гөрі көбінесе қимыл әрекетіңізге жақын сияқты. Енді арман тегін, не істесеңіз өзіңіз білесіз. Арман дұрсын, енді былай көрсетейін. Енді тырнаның қозғалыстарын мынадай келтірген. Көбінде мына адамның буынымен, мұрынмен демалып, ауыз арқылы. Біз оны жасай аламыз ба? Сіз жасап көр, бірақ та жасау оны бір күндік жұмыс емес ол. Әйтпесе бәрі мұрынмен каратэист болады еді. Мына кесіп несіне буынға қарай. Иасына қарай. Жанына қарай. Екінші қолмен жасау болады. Екі қолмен де бірдей есеп. Айналмалы блоктар болады. Енді бұл тырнаның қозғалысы. Енді жолбарыстыққа болғанда ол өте тез қимылдармен. Қателеспесем, бұл кунг-фу панда дейтін мультфильмде бар ғой бұл? Иә, оның бәрі бар. Өткені шығыс жекпе-жегінің түбірі бір. Кейін адамдар өзіне жаңағы тұрған жеріне, бойына, ұлтына, нәсіліне байланысты өзіне кішкене өзіне ыңғайлығы болған. Ең шыққан түбі бір. Сондықтан егер, допустим, жақсы қатты ұстап алатын кезде қатты ұстап алу керек. Қатты ұрғанға сондайда екеуі синтез сол көтеріледі. Мысалы, дәл қазір енді арманмен бірге бір жекпе-жек әдісінің бір екі тәсілін көрсетсек. Біз негізі Аман ағамен таныстығымыз осы күлі боянға өзін өзі қорғану, бақсы сау айдарына өзін өзі қорғану түсірген болатынбыз. Содан бір дүниесін көрсетейік, бірақ енді Аман ағамыз ол кезде өзінің шәкірттерімен болды. Енді қазір білмеймін енді. Көрейік сонда да. Арман, сәттілік тілеймін. Аман есен бағдарламадан денің сау болып, жарақат алмай шығуға шын жүректен тілекшімін. Енді басқа ниет аламын. Әрине, іске сәт жігіттер. Иә, өткен жылғы біз көрсеткен әдіс тәсілдердің біреуін ғана көрсетсек, өйткені Аман ағаның қимыл қозғалысын көріп тұрсыз ғой. Жаңа ұрған кезде дыбыс естіліп тұр қолын былай неткен кезде. Ол тисе не болатынын енді өзім де білмеймін. Жақсы. Онда сен былайынан тұр да, жоқ, осылайынан. Шакпен маған мына жерге соққы жасауыңа болады. Болады. Мен әке, көресіз ба сіз? Жоқ, мен көр тойып тұрды. Мен бір тұрғы қашатын сияқты болып тұрмын. Мына тағы бір несі жаңағы шығыс жекпе-жектерінің өнерлерінің көбінде адамды соқтасатын кезде өте өміріне өте қауіп келетін жерлер. Бетіне, көзіне, тамағына, сондай құлаққа. Сондай жерге бірінші ұрсаң тезірек жауыңды жеңесің деген секілді. Өйткені енді адам баласы болғасын денеге ол оны жерде де етуге болады, бірақ енді ол өте көп күшті уақыт алады. Былай ұру, тамаққа ұру,
көзі шығу, құлақтан ұру адамды тесіп. Ең жанды жерлерін, жанды жерлерін. Бірден соң бірін. Дәл қазір Амангелді бұл сөзіңізді білейін, біздің көрермен үшін өте пайдалы ақпарат, өте керемет кеңес болып жатыр. Ал Арман үшін дәл қазір сынақ алаңы. Дәл қазір сынақ алаңы деп есептеймін. Сұхбатымызды отырып жалғастырайық. Жалпы сіз жас күніңізде жеті төбелестіңіз бе? Жалпы қалай қорғанатын сіз, сол туралы айтып беріңізші. Енді біз ауылда өстік қой. Ауылда. Ол кезде каратэ дейтін жоқ. Иә, ауылда енді жоқ, ондай болған жоқ. Енді мен 77-ші жылдары ең бірінші мына совет үкіметінде каратэ болған. Бірақ ол енді 1-2 жылда тек жабылып қалды. 77-78 жылдар жабылып қалды. Ол кезде көбі жабық түрде болды. Соң кейін 10 жылға дейін жабық болып, 88 жылы совет үкіметінде қайтадан ашылды. Коммунистік партия оны жауып сады. КГБ солар ғана шолдаған болды. Арнайы жасақтар. Арнайы жасақтар. Спорт түрі. Егер біреудің туысы КГБ-де істесе, ол барып, бауыры барып, сол жерде шұғылдануы мүмкін. Енді былай жалпы адамдар оған... Қол жетімсіз болды. Айналыспады. Енді сол 77-78 жылдары кішкене бір блок соққыларын үйреніп қалған адамдар кейін ана тығылып бір жерлерін көрсетіп жүрген шығар, бірақ енді білім енді өте аз болды. Ол жерде енді әліппені білген секілді, әріп білген секілді ғой. Сондай ғана жағдай болған. Ал енді сіз жеке өзіңізге тиісіп, қол жүгірткен жігіттерді қалай жазалайтынсыз? Ол енді мен каратэмен шұғылданғаннан бері көп төбелескен жоқпын. Өйткені енді ол кезде қазір тренер болып жұмыс істегенсің, онда енді қалада тұрғасын, ондай жағдайлар өте аз болды деп айтсам болады. Әсерлі сұхбатымызды осы жерде үзе тұрайық, себебі бізде жарнама. Қымбатты көрермен, арнамызды алыстамаңыздар, жарнамадан соң жалғастырамыз. Эфирде күліп оян. Біз әрі қарай сұхбатымызды жалғастырамыз. Үйде сіздің жолыңызды жалғастырған ұл-қызыңыз бар ма? Менің екі ұлым бар, екі ұлым, бірақ өздерінің мамандығы бар. Біреу өзі менеджер, біреу врач. Бірақ енді олар өздері үшін шұғылданады. Біреу үшіншіден, біреу біріншіден қарапойыс егері екеуі де үйленген. Менің жолымды қуған жоқ. Менің жолымды қуған басқа менің өте көп шәкірттерім бар. Астанада, Атырауда, Алматыда. Бір қызығы, Мәке, қазір Аман ағамыз жаттықтырушылар дайындайтын жаттықтырушы болғанымен, негізі бұл кісінің мамандығы құрылысшы, архитектор. Дұрыс қой, сәйкес келеді ғой. Фундаментті қалай қойса, фундаментті қалай қойса, яғни спортында фундаментін дұрыс қою керек. Мен өзімен бір кездерде мына түсіндіргенде айтам, мына жаңағы тыныс алу катасы дейді, ката деген ол жаңағы қозғалыстардың барлығын комплекс жаңағы қозғалыс. Соның ең бірінші тыныс алу бар, ол үйдің фундаменті деймін. Оның ең жаңағы әдістерге қолданатын ката деген комплекс бар, ол үйдің стенасы деймін. Соны қолдану, оны үйдің крышасы, сол кезде бәрі болса, егер крышасы болмаса суаға берсе, стена құлайды, фундамент құлайды деген секілді. Түсінікті. Енді соңғы сұрағым, жалпы бізді тамашалап отырған көрермен бар, Арман бар, мен бар, көшеде кенеттен тентектер тиісе қалған жағдайда қалай қорғану керек? Ең оңай әдіс тәсіл көрсетіп берсеңіз, біз соны жаттап алсақ. Тағы да менің көмегім керек. Тағы да Арманның көмегі. Егер қандай да бір адам... Бізде көбінде енді көшедегі бұзақылар тигенде осы екі жағадан ұстап жатады мәселен. Солай ғой, маған тигендер осылай тиді. Ең дұрысы аяқтың ортасына көзге шығу. Көзге шығу болды, қаш дейсіз ғой? Екі қолмен шығу. Немесе спорттық киіммен жүріп, киініп алып, жүгіріңіз дейсіз ғой, болмаса, ең әдісі. Енді әр адам, барлық адамды, бір адам жығу, жеңу өте қиын. Егер ең жақсы адам өзі спортын займасы, общий физикаға фатуат өтпейміз, физикалық жағдай жақсы болса, ол қашып құтылғанда дұрыс есеп. Тамаша. Сонымен біздің студиямызға келіп, осындай ерекше спорт түрінің ел білмейтін қырымен сырымен бөліскеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Арман, осындай қонақты алып бергеніңіз үшін үлкен сізге де рахметін айтам. Ең басы бүгінгі күніңіз сәтті болсын, жемісті болсын, жеңісті болсын. Қымбатты көрермен, бізден алыстамаңыздар, әрі қарай қызықты бейне материал. Ендеше бірге көрейік.
Қазақ мультипликация өнерінің тұсауын режиссер әрі суретші Әмен Қайдаровтың «Қарлығаштың құйрығы неге айыр» мультхикаясы кесті. Режиссер қазақ аңыз ертегілер мен қисса дастандарды оқып, қазақ ауыз әдебиетіне үлкен зерттеу жүргізген. «Қарлығаш ұясын бұзуға болмайды» деген тыйым сөзді естіп өскен ол, алғашқы туындысына халық ертегісін арқау етті. Мультфильм жасауда 5 адамнан тұратын шығармашылық топ 1,5 жылдан астам уақыт еңбек етті. Нәтижесінде 10 минутқа жететін қазақтың тұңғыш анима анимациялық мультфильмі пайда болды. Мультфильм музыкасын белгілі сазгер Нұрғиса Тілендиев жазды. Қазақтың тұңғыш мультфильмі ұлттық музыкалық аспап домбыра әуенімен әрленді. Біз тұмсық маса бар еді, ішкен ылғи қан еді. Келместен сөзге ол енді жөлмек талып жөнелді. «Қарлығаштың құйрығы неге айыр» тұңғыш қазақ мультфильмі жарыққа шыққан бойда көрермендердің ыстық ықыласына бөлене бастады. Бүкіл одақтық тұсауы кесілген сәттен бастап мультфильм шетелдерге ұсынылып 48 елдің экранынан көрсетілді. Мультфильм 1968 жылы Ленинград, қазіргі Санкт-Петербург қаласында өткен 3-ші бүкілодақтық кинофестивальде 3-ші жүлдені иеленсе, 1975 жылы халықаралық Нью-Йорк мультфильмдер фестивалінде «Кола Проксиноскоп» жүлдесін жеңіп алды. Аталмыш мультфильм хикая әлі күнге дейін телеэкраннан түскен жоқ. Қатерсіз күрес қайда бар? Қарлығаштың айдаһар құйрығын жұлып алыпты. Айыр боп содан қалыпты. Сонымен нәзік қарлығаш, болса да әлсіз талдырмаш, көрсетіп ерлік табанды, қалыпты қорғап адамды. Тұр-тұрдан хабар келсе, ұйқыдан маза кетер. Таң атты, сондықтан кәнеке оянайық. Әлі де ұйқыңызды қимай жатсыз ба? Ендеше сіз үшін сергітер сәт келген секілді. Себебі бізде бүгін жұлдызды қонақ. Қарсы алайық, белгілі әнші Зарина Омарова. Қайырлы таң. Рахмет. Қош келдіңіз. Жайғасыңыз. Мен сізді асыға күттім. Көп армандадым. Өзіңізбен кездессем бе деп. Байқаймын, соңғы кезде ерекше өзгеріс үстіндесіз. Иә? Сымбатыңыз да, өнеріңіз де, шығармашылығыңыз да. Не әсер етті? Осыдан бастақ шаймемізді. Енді әсер, уақыт әсер еткен шығар. Адам енді өседі, кішкене ойын жинақтырады деген сияқты. Енді ана болдым. Сосын барып, қалай айтайын енді. Біраз уақыт өткеннен кейін әрине сахнаңды сағынасың. Соның бәрін сағынып, бір сағынышымды білдірейін деп. Бірақ менің өз ойым негізі, сахна киелі нәрсе ғой негізі. Сахнаға адам әдемі, көрікті болып шығу керек. Сол себепті мен де өзімді естіп енді әдемі қылып, көрікті болып шығарайын дедім. Мен бала күнімнен сізді жақсы білем, бірақ мен елестететін сіз сонда үлкен көрінетінсіз. Рас айтайын, ренжімеңіз, бірақ қазір жасарып бара жатсыз. Осы сұлулықтың құпиясы бар ма? Бұл сұлулықтың құпиясы енді мен өзімді бақытты елмін деп есептеймін. Міне, бақытты болса адам жасарады екен, сондықтан бәріміз бақытты болады. Әрине, бақытты болып жүру керек, сосын күліп жүру керек. Күлу керек, е? Күлу керек. Күнде? Күнде. Күнде қанша күлесіз? Ой, көп күлем. Күлесіз бе? Шынды керек, біздің өнер жұлдызларында, жалпы шоу-бизнесте үнемі сынның астында қалатын әншілер көп емес. Бірақ солардың қатарында сізді де байқап қалам. Әлеуметтік желіде көп сынап жатады, тиісіп жатады. Соңғы кезде. Неліктен? Дейтін сұрақ ой. Негізі мен қалай айтайын, бірақ шамалы бір ойларым бар осындай. Неге халық мен шыққаннан кейін менің жаңағы фигурам болсын, басқа нәрсені жаңағы айтып кетті. Мен ойлайым, ең бастысы адамның өзін және де жаңағы даусын деген сияқты айтылып жатқан әндерді, соны айту керек деген ойдамын. Бірақ қазір енді бәрі өзгерді ғой. Заман өзгерді, бәрі сондай жаңағы интернет деген бар бізде қазір, инстаграм деген бар. Енді барлығы жаңағы көп несе сұрақтары, сіз қалай осындай жаңағы фигураға жеттіңіз, сіз қалай осындай болдыңыз. Дене бітіміңіз қалай осындай күшті болды деп айтады. Сол кішкене енді мені мұңайтады, өйткені менің ең басы
өзімнің нем ол ән және де жаңағы дауыс деген сияқты да енді. Енді неге соны көбірек айтпасқа деген сияқты. Ойдан ойтуат қараңыз. Демек, сіздің сымбатыңыз бар, атыңыз бар, түріңіз бар, бәлкім шығармашылығыңыз жоқ. Сол себепті шығар. Дұрыс айтасыз, кішкене шығармашылық тоқтап қалды. Неліктен тоқтап қалды? 8 жылдай тоқтады. Енді оған отбасылық жағдайға байланысты. Әрине, отбасылық жағдайға. Негізі біз жолдасым екеуміз ең басында тұрмыс құрғанында келісіп алғанбыз. Ол айтты: "Сен өз өзіңді бізге арна. Балаларыңа және де маған. Сосын біз саған, біз өзімізді саған арнаймыз" деп. Енді сіз уәдеңізді тұрдыңыз. Мен өз уәдемді тұрдым. Балаларым Құдайға шүкір, қазір ұлым 9-да, қызым 6-да өсіп қалды. Сол себепті енді қазіргі уақытта енді жолдасым өзі жаңағы мені қолдап, қазіргі уақытта жаңағы бейне баяндар түсіріп деген сияқты. Енді тағы бір сұрақ. Енді мен сіздің жанкүйеріңіз болғаннан кейін көп нәрсені білгім келеді. Көп рахмет. Шыны керек 8 жыл ол аз уақыт емес. Аз уақыт. Кеше дүниеге келген бала 8 жаста, демек ол да мектепке баратын уақыт болды. Қазір бәсеке, шоу-бизнестің форматы да өзгерді. Кейде ойламайсыз ба? Артта қалып, ретро әнші деңгейінде қалып қойған жоқпын ба деп, ондай ой болмай ма сізде? Ой емес, ондай ойыма да кіріп шықпаған ондай нәрсе, шынымды айтамын. Мен білмеймін, мен енді өз-өзіме сенімді, соншалықты сенімді шығармын, бірақ менде ондай болмаған. Ретро, мен негізі көп жанрда ән айта беремін. Жаңағы джаз болсын, поп болсын, басқа болсын. Мен ойлаймын, оның бәрі жаңағы ең басы дауыс. Ең басы дауыс. Мен өзім сондай. Бірақ техника жағынан, кішкене дауыстың техникасы жағынан, кішкене қалып бара жатқан болармыз сол кезде. Бірақ қазіргі уақытта соның бәрін қайтадан жаңағы орнына келтіріп жатырмын. Негізі шоу-бизнес бізде өте дамыған. Осы 8 жылдың ішінде біраз жаңағы өзгерістер, біраз жаңағы әдемі қыздар, жігіттер, қандай жаңағы жанрды өлең айтпасын, басқа жаңағы түрлі жаңағы. Енді бәрі өзгеріп, бәрі күшті болып жатыр деп ойлаймын. Өте дамып, өскені байқалады. Заманауи өскені. Сол қуантарлық нәрсе. Ең басты қуантарлық нәрсе қазіргі уақытта 70% қазақша ән айтады. Біздің қазақтың эстрадасы. Сол қуантады. Ол жетістік. Ол жетістік. Өйткені біз шығып жүрген уақытта көбінесе орысша әндер айтылатын. Көбінесе жаңағы орысша әндер айтылатын әртістер ғана бағаланатын. Қазақша әндеріміз бізде тек қана 12-ден кейін айтылатын деп па? Енді шынмен ғой солай болды. Бізге мен енді орысша өлеңдерді айтатынмын, қазақша әндерді айтатынмын. Сол кезде. Бірақ қазіргі уақытта әрине біздің қазақ әндер сондай дамып, бір жаңа технологиямен айтылып жатыр. Дауыстың жаңа техникасымен айтылып жатыр. Сол өте ұнайды. Сол өте тамаша. Қазір енді 8 жылдан кейін дүр сілкіндіріп тыңдарманның назарын аудармасаңыз, көптің бірі болып жүре беретініңіз белгілі. Дұрыс айтасыз. Енді мәселе қазір танылудың екі жолы бар. Біріншісі хит ән, немесе екінші қара пиар. Дұрыс айтасыз. Қайсысын қолданасыз? Хит ән. Тек қана хит ән. Хит әнді қалай таңдайсыз? Негізі хит әнді халық таңдайды. Негізі біздер жаза береміз, жаза береміз, студиядан шықпай 10 ән болсын, 15 болсын, 20 болсын. Ол шыға береді, шыға береді. Сол әннің тек қана біреуі ғана атып жарып шығуы мүмкін. Бірақ ол әнді мен Жангүлімді жазған сияқты. Жай шейін тұрып жаза саласың да, дайындалмай жаңағы. Ой, болмайды. Жай бір жаңағы айта салатын ән ғой деп жаңағы шыққанда, сол ән жаңағы ұтып кетеді ол бәрінен де. Рас, мен сіздің паспортыңыз деп есептеймін сол Жангүлімді. Енді дәл қазір біздің көрермен сіздің бейнеңізді көріп, қай әнші еді деп есіне түсіре алмауы мүмкін. Шет жағасын айттық, Зарина Омарованың паспорты, төлқұжаты, жеке куәлігі ол Жангүлім. Одан кейін алғашқы махаббат. Дәл қазір көрерменнің сұрауы деп қабыл алыңыз. Бізге Жангүлім әнін орындап бере аласыз ба жанды дауыста? Әрине. Жұлдызыдай жарқыраған аспанымдай, аққудай атыңа ән қосқанымдай, өзіңмен бірге жүрсем арман бар ма, осынау өмір деген қасқағымда. Қайда Жангүлім жайнатаң нұрым, өмір серігім сенсің тағдырым. Қайда Жангүлім жайнатаң нұрым, өмір серігім
сенсің тағдырым, Құдайым, енді бізді айырмашы. Махаббат бар екенін мойындашы. Әрдайым әуелетті бір ән салсам, сол әннің сенсің ылғи қайырмасы. Қандай ғажап, қалған көрермен өзіңіз айтып аласыздар. Тамаша. Енді бір сұрақ, бұл ән кімге арналған? Жігітке ма, қызға ма? Енді менің ойым, енді мен қыз болғаннан кейін мен орнына жігітке арнадыңыз, иә? Дұрыс, гүл жігітке арнадыңыз ғой. Гүл жігітке. Гүл де ол жігіт. Гүл болып тұрған жігітке арнадыңыз. Тамаша. Соңғы сұрағым болсын, шығармашылық жаңалықтарыңызбен бөліссеңіз, кеш өткізу ойда бар ма? Әрине бар. Мен енді бұрынғы жылдары біраз сахнада жүрдім. Біраз тәжірибе бар негізі. Әндерде көп бар. Сандықта тығылып жатқан біраз. Солардың бәрін шығарып, халыққа жаңағы көрсетіп, біраз негізі патриоттықта әндерім көп. Солардың бәрін шығарып, бір жақсы бір кеш өткізсем бе деген ой бар негізінде. Биыл? Биыл деп айтпай қояйын, бірақ оған бір жақсы дайындалу керек. Мен негізі бір нәрсе істесем, ол жақсы болып шығу керек. Тамаша, шын жүректілік. Шынымен. Мен енді дауыс солай қала береді ғой. Мен бұрында шығу мүмкін еді. Мен тұрмысқа шыққаннан кейін, бір-екі жылдан кейін, мен негізі енді кішкене бала босанғаннан кейін әйел адам кішкене өзгереді ғой. Фигура жақ деген сияқты, соның бәрін дұрыстай алмай мен шықпадым, шынымды айтайын. Бірақ соның бәрін дұрыстап, құптап, бала шағам дұрыстап, сосын барып шықтым. Сосын әрине жоспарлар сол әнгеші ұйымдастыру, бірақ біз осы биыл әкем екеуміз дворецте концерт бердік. Енді папамыздың 30 жыл сахнада жүргенін. Енді сол жаңа әндер көп жиналып қалды, соның бәрін бір паш етіп жаңағы сыйласам ба деймін, бұйырса. Ал қазіргі уақытта студияда жаңа әндер жазу үстіндемін. Тілектеспіз. Осындай салиқалы сұхбат беріп, біздің көңіл күйімізді, көрерменнің көңіл күйін көтергеніңіз үшін алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Ең бастысы шығармашылығыңыз тоқтамасын. Әкеңіз қазақтың, алаштың азаматы Марат Омаровтың атына заты сай болып, сіз де сол жолда жалғастырып, өнердің биігінде самғай беруіңізге шын жүректен тілектеспіз. Тағы да күніңіз сәтті болсын. Әр елдің салты басқа. Мәселен, Италияда кешігіп бару құрметтіліктің белгісі. Ал сіз Болгарияда болсаңыз, «я» деген сөзге жауап бас шайқау арқылы білдірілсе, ал «жоқ» деген сөз басты изеу арқылы түсіндіріледі. Басқа да қызық келесі бейнематериалда бірге тамашалайық. Қызық сұрақтың түрі көп. Екі адамға ғашық болған жан оның қайсы бірін таңдайды екен? Сол қызық. Біз бүгін қала тұрғындарынан осы сауалға жауап іздейміз. Қай жақсы болады сол? Қайсы жақсы? Екеуі де жақсы ғой. Біріншісі. Неге біріншісі? Өйткені оған бірінші ғашық болды. Конечно, екіншісі. Неге? Өйткені біріншісі, ол екінші адам, ол бірінші махаббатын ұмыттырған. Значит, ол екінші адаммен ғана бақытты болатын сияқты адам. Көресің ғой қайсы жақсы екенін. Екеуі де жақсы ғой. Қайсы әйел адам болады екенін. Ешқайсысын таңдамаймыз. Неге? Мектеп арасындамыз. Біріншісі. Неге бірінші? Дегенмен бірінші ғашық болады. Мен сүйгенін таңдаймын. Екеуін де жақсы көріп тұрсыз, екеуін ұнатып тұрсыз, екеуі де жақсы көріп тұрсыз. Қайсы мен сүйеді, соны таңдаушы едім. Біріншісі. Неге біріншісі? Білмеймін. Екеуінді аламын. Екеуінді? Таңдау біреу. Екеуін таңдаймын. Енді біріншісі ғой. Неге біріншісі? Енді біріншісін таңдап болғаннан кейін басқа вариант жоқ қой. Біреулер алғашқы махаббатын таңдаса, енді бірі екіншісін дейді. Ал сізше қайсы бірін таңдар едіңіз? Ойланып көріңіз. Осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Ертең дәл осы уақытта қайтадан жүздесеміз. Жаңа күн жақсылыға келсін. Көріскенше күн жақсы.
қазақ жерімде әділі хандар билік еткен. Батыл қаһарман бұл қазағым халқым менің. Батыр атанған бар ұл қыздарың сені. Қарам жер бәре баспағымда, жеңімпаз болайық қастарымда. Жігерлі ақылда алғыр намысты бермейді жастарымда. Бүрінің ұрпағы болған халқымды білмейді жастарымды. Елімнің еңсесі биік болашақ бүгіннен басталуда. Елімнің еңсесі биік қазағыңда ми бе өрлеші сабай бер еңбеге таянбай тоқтама алға. Асқардай биік арыстандай айбатты намысым бермес қайсар қазақ кетті. Қақырлы бақты жолбарыстай қайратты жоқтығы биік жайсаң қазақ кетті. Алға асқардай биік